Не болып жатыр мына жерде өзі? Көрсек, көзімді ашпай оны. Кино болып жатыр, кино. Өмірге деген махаббатыңмен бүйтіп бүйтіп тұршы. Өмірге деген махаббатым, өмір, өмір, өмір. Жеймін, байимын, ішемін, өз еңбегіммен. Бір сүйкімдім ғой ше. Соның кесірінен қазір көшеге де шыға алмай жүрмін. Ұрып кетеді да, реңімді көре алмайды да адамдар. Ту дейді да, мені көреді да, іштері ашып кетеді да, ұрып кетеді. Соның кесірінен қазір жаман. Апа, Сәлем, қалайсыңдар? Жағдай жақсы ма? Аман есенбіз, біз келіп қалдық Қасқасуға. Съемка бастаймыз бүгін, құдай қаласа. Бісміллә деп. Сәттілік. Жанын алдым ғой, басқа ойлап қалдым мен. Өзің істеп ал әйеліңді. Айналайын басқа біреуге айтып беремін апама. Қарасай, мен жұмсап қойып өзінше. Бір машина итере алмасаң, неғып жүрсің? Стоп. Жасайсыңдар ма? Жасаймыз ба? Бір ауыз сөз ғой. Ой, профессионалдар ғой. Құрметті қыз келіншектер, мен сіздерге бүгін каталогтың атынан ботекстің эффектін беретін, 15 жасқа жасартатын масканың рецептін айтамын. Ол үшін бізге жұмыртқа, бір ас қасық, шай қасық тұз, скрабтың рөлін ойнайды, ас содасы және оливковый май болмаса кез келген май керек. Араластырамыз. Бауырсақ тәтті болыпты, жесе. На, жеңдер. Зор болыпты. Ал маска ше? Мен негізі маска істеген екенмін ғой, иә? Иә. Бәрін араластырып, бауырсақ пісіріп тастаппын ғой. Қойыңызшы, осындай майлы бауырсақ жемесең, бетің әдемі болады. Тағы бір адамды сұрайықшы, мен екен, иә? Апа, ана кісіні танисыз ба? Актриса ғой. Жоқ, танымадым. Былай ше? А, енді таныдым, таныдым. Алма бақтап ойнайтын қыз ғой. Иә. Қалай танып қойдыңыз? Мен ол кинода ана бүйтіп ұйықтап талып жатқан қызды ойнаймын ғой. Бәсе.